Бәріңе сәлем, достар, сіздермен бірге Диас KZ. Бәріңе сәлем деп қояйын екінші рет. Мені кешіріңіздер, көптен көптен видео шыққан жоқ. Және де ар жақта шум болып жатса, кешіріңіздер, үйге қонақтар келіп жатыр, кітабалар көп. Сосын біз бүгіндікке ең керемет ойынды ойнайтын боламыз. Сосын айта кетерім, бүгінгі видео аз-ақ минут болады. Аз-ақ минут болады енді. Өйткені ол ең тамаша ойын. Ал енді бұл ең тамаша ойын ол кәдімгі YouTube. Да я ж пошутил. Біз бүгінгі видеода YouTube деген ойынды ойнайтын боламыз, иә. YouTube ойнаймыз бүгіндікке, YouTube. Достар, міне осы YouTube ойнаймыз. Достар, өтірік айтамын, біз әрине YouTube ойнамаймыз. Біз әрине бүгін тамаша ойын дайындап қойдым, ойын, міне, құрт ойын. Біз осы ойынды алып кеттік, ал басталып кетті. Мен атын бәрін дайындап қойғанмын. Басталды, адам аз екен. Мына тез қимылдайды екен, қатып жатыр, достар. О! Ебой! Достар, көрдіңіздер ма, неше неше? Өйткені ол онлайн. Ал мен боттармен ойнап көрейін. А, не істеп жатыр мыналар? Қатып жатыр, достар, өздеріңіз. Блин, ана дәуді қараңыз, достар. Ананы өлтіріп алу керек бізге. Бұл как? Достар, мына ойын қатып жатыр, че там? Қатып ойнап жатыр, че там, не болып кетті мұның басы? Мына достар, мұның басы былай ауышып жатыр, мына қараңыздар. Оп. Мынаның бәрі ауышып жатыр, достар, мына қараңыздар. Қатып жатыр. Ебать. Мынада ұту невозможно ғой, достар. Қалай ойнаймыз біз мынада? О, мынау нормально енді. Мынау нормально. Мә. Мә. Бірден 2 киллс, достар. Мен сияқты ойнаңыздар. Бірден 2 киллса дейді. 2 киллс өлтіріп кеткен соң ғой, достар. Кет, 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 достар, міне. Мен де болып кеткенмін уже. Аналардың арқасында жеп. Соларды маған енді құтырмай, кіттейлерді орап жүру керек. Міне осы тұрғанда бір кіттейді орадым. Енді бұны түсіру керек қақпанға. Давай, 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 босай, босай. Бол, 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 тез, тез, өл, өл. Мынауың өлмеймін дейді ғой. Өліп қалып жүрмейін. Ораймыз, ораймыз, ораймыз. Ораймыз, ораймыз, ораймыз. И өлді. Обязательно қоршаудан шыққан адам жоқ. Енді олар про игроктар, достар. И менің каналыма 20 подписчик жинап кетіпсіздер, соған өте өте көп рахмет айтамын, айтқым келеді. Сол 20 подписчик үшін рахмет сіздерге көп көп. Мен қазір мына ұзын шұбартылған біреуді орағым келіп тұр. Ойбой, абыраңдар. Қазір мен 2 нені қоршадым. Біреу енді күтті, әрине. Жаңа ғана жетті, соғысып қала жаздадым. Осылай ораймыз, ораймыз. Про игроктар бұны шыға алады. Если что, шыға алатын болса. Беріле салыңдар, беріле салыңдар. Білесіңдер. Ей, Ақгүл. Неге жақ қойдың? Ақгүл, ей, Ақгүл. Тағы қысамыз. Бәрібір өлесің ғой. Қысқа, қысқа. Қоршаудан құтырмайсың. Кетші, мынау. Адамға жағаласып кет деймін. Достар, және де каналымда бірінші рет болсаңыздар, лайк басыңыздар, подписаться етіңіздер. Мен мына бір шұбартылғанды орағым келіп тұрған сияқты. Орай аламын ба? Орай аламын. Өзіңнен көр, пока. Пока, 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 Димон. Ебаный жизнь, соғысып қала жаздадым. Қазір өлтіремін, өле салсайшы. Ебать, мынау өлейін дейді ғой, бричка. Бричка, бричка, бричка. Мен слишком ұзын болдым, және де мен әлі орынға түскен жоқпын. Вот это прикол. Достар, қытай адамнан өліп қалдым, прикинь. Ал енді қоштасайыншы мен. Сіздермен бірге болған Диас KZ. Қош, сау болыңыздар. Бұл қытай видео болған үшін кешіріңіздер. Алдыңғы бөлімдерде өте керемет видеолар болады. Қош, сау болыңыздар. Сау, келесі. You got to let my